қосымша шақырту сұраймыз. Боран, бүркітке жауап беріп. Қарыз берген үшін жазықты болды. Түркістан облысында 25 жастағы азаматты қарызын қайтарғысы келмеген адам аяусыз өлтіріп, мәйітін таспен көміп кеткен. Адам шошырлық қылмыс жасайтындай күдікті қанша теңге берешек болған. Батыс Қазақстан облысында ірі қараны атып алып, ішек қарнын далада жайратып кететін қылмыстық топ арнайы жасақпен қолға түсті. Олар арам қатқан мал етін қайда саудалаған. Қызылорда облысында жер үйлердің бірінде газ жарылып, 4 адам опат болды. Оқыс оқиғадан тағы қанша адам зардап шекті. Армысыздар, эфирде оқиға орны бағдарламасы. Осы аптадағы оқыс оқиғалар, ізін суытпай ашылған қылмыстар біздің назарымызда болды. Көп оқиғаның жаңа детальдарын де анықтадық. Бірге көрейік. Қызылорда облысында үлкендердің қарауынсыз қалған 2 бала көлге батып кетті. Қайғылы оқиға кеше Шиелі ауылында болды. 6 жасар қыз бен 8 жастағы бала көл бетіндегі мұзда сырғана ойнаған екен. Кенет мұз жарылып, екеуі де суға құлап кеткен. Бірақ балаларды құтқару мүмкін болмады. Олардың денелерін жергілікті тұрғындар өз күштерімен сыртқа шығарыпты. Бүлдіршіндер көл маңындағы үйлердің бірінде тұрған. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше мұздың қалыңдығы 3-4 сантиметр болған. Түркістан облысының Қарамұрт ауылында сұмдық оқиға болды. Осы аптада сол ауылдағы карьер маңынан ер адамның мәйіті табылды. 25 жастағы азаматты өзінің танысы буындырып өлтіріп, денесін тастардың арасына көміп кеткен екен. Күдікті мұндай қанды қылмысты қарызды қайтарғысы келмегеннен жасаған көрінеді. Жан түршігерлік қылмыс өткен жұмада жасалған болуы мүмкін, өйткені сол күні кешкісін бақилық болған азамат өзіне берешегі бар танысымен кездесуге шығып кеткен. Алайда сол күйі үйіне қайта оралмапты. Ал осы аптада марқұмның мәйіті бұрын өзі жұмыс істеген ауыл шетіндегі карьерден табылды. Ол аяусыз соққыға жығылып, буындырылып өлтірілген екен. Полицейлер көп ұзамай кінәліні қолға түсірген. Күдікті бастапқыда басын алып қашқанмен кейіннен қарызын қайтарғысы келмегендіктен адам өлтіргенін мойындапты. Әрі ауыр қылмыстың ізін жасыру мақсатында мәйітті көмген жерді көрсетіп берген. Бұрып, соғып, жағын айырып, бұлай мұрны сынып кеткен, көздері шығып кеткен, кеше көргенде, ош, не болып кеттіне? Сондай болған кейін айтыпты, ош жерде көміп кеткенмін деп, ош жерге әкеп көрсетіпті. Туыстарының айтуынша, марқұм болған жігіттің танысынан 8 миллион теңге ақшасын даулап жүргеніне бірнеше ай болған екен. Алайда қарызды қайтарғысы келмеген танысы оны жазым етіп құтылмақ болған. Енді күдіктінің үстінен адам өлтіру бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, қамауға алынды. Қызылорда облысында газ баллонының жарылуынан жарақаттанған әйелдің беті бері қарады. Отқа оранған үйден аман шыққан оның басы қатты жарақаттанған екен. Қайта қарт ананы көршілері дер кезінде құтқарып үлгеріпті. Қайғылы оқиға осы дүйсенбіде Жосалы ауылында болды. Ондағы жер үйлердің бірінде газ баллоны жарылып, 4 адам қаза тапты. Арма, берген! Ақылайын деп отыр ана. Бұл үйде болған оқыс оқиға бүкіл ауыл халқының зәре ғұтын қашырды. Күндіз баспананың ішінде тұрған 27 литрлік газ баллоны кенеттен жарылған. Мұны естіген көрші көлем жиналып бірден көмекке жүгіріпті. Олар өрт сөндірушілер келгенше отқа оранған тамнан 70-тен асқан әйелді алып шыққан. Қария қазір ауруханада жатыр. Ал сол сәтте үй ішінде болған тағы 4 адам оқиға орнында қаза тапты. Кейін белгілі болғаны, қаза тапқандар 40 жастағы үй иесі мен оның сіңілісі, туысқаны және 20 жастағы көршісі екен. Қазір апаттың нақты себебі анықталып жатыр. Осыған ұқсас оқиға Қарағандыда да болды. Сейсенбіге қараған түні қаладағы пәтерлердің бірінде газ жарылып өрт шықты. Соның салдарынан 26 жастағы пәтер иесі қатты жарақат алыпты. Ол қазір өте ауыр жағдайда жансақтау бөлімінде ес-түссіз жатыр екен. Дәрігерлердің айтуынша, ер адамның денесінің 45% күйік шалған. Жарылыс болған жерде бірнеше пәтер бүлініп, құтқарушылар жалпы 25 адамды қауіпсіз жерге көшірген. Өрт сөндіруге 40-тан астам адам жұмылдырылды. Алдын ала болжам бойынша үйдегі 27 литрлік газ баллонының редукторынан газ шығып тұрған. Ал үй иесі от жаққанда өрт тұтанған болуы мүмкін. Ал Ақтаудағы базарлардың бірінен өрт шығып, 21 сауда орнының түгі қалмай жанып кетті. Төтенше жағдай сейсенбіге қараған түні болды. Тілсіз жаудан негізінен жеміс-жидек пен көкөніс сататын сауда орындары зардап шегіпті. Құтқарушылар жеткенше өрт базардың 400 шаршы метр аумағын шарпып үлгерген. Өрт сөндірушілер отты 2 сағат
сағатта арпалысып жүріп әрең өшіріпті. Саудагерлердің барлық тауарлары жарамсыз болып қалғанымен қайта адамдар жарақаттан бапты. Әзірге өрттің неден тұтанғаны белгісіз, қазір оның себебі мен шығын көлемі анықталып жатыр. На территории объекта базар аумағында 3 бейне бақылау камерасы орнатылған екен. Ондағы жазбаларды полиция қызметкерлері тексеруге алып кетті. Қазір тергеу жүріп жатыр. Өрттің себебі тексеріс аяқталғасын жарияланады. Алматы облысында жантүршігерлік жол апатынан бір адам қаза тапты. Жол көлік оқиғасы сәрсенбіде Алматы Жетіген бағытындағы тас жолда болды. Лада Самара көлігі Алматыдан солтүстік бағытта келе жатқан. Кенет оның алдына қарама-қарсы жолаққа шыққан Лексус көлігі келіп соғысыпты. Қатты соққыдан екі көлікте жолдың шетіндегі шұңқырға ұшып түскен. Екеуінің де мылжа-мылжасы шығып қирап қалған. Оң жағына аударылған жеңіл көліктің ішінде 26 жастағы жолаушысы сол жерде қаза тапты. Апаттан тағы 5 адам зардап шеккен. Куәгерлердің айтуынша, Лада көлігінің жүргізушісі қатты жарақаттанған екен. Ол қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Ал полицейлер жол апатының себебін анықтауда. Батыс Қазақстан облысында ұзақ уақыттан бері мал ұрлығымен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Сақадай сайланып, қаруланып, өрісте жүрген ірі қараны жайратуға әбден машықтанған ұрыларды арнайы жасақ аңдып жүріп қолға түсірді. Ұрылар полицейлерден қашып құтылуға тырысқан, алайда тұтқиылдан соңдарына түскен сақшылар олардың сытылып кетуіне жол бермеді. Ұрылар Атырау мен Батыс Қазақстан облысының шекаралас аумақтарындағы төрт түлікті үптеп кеткен екен. Олар қылмыстарын тыңғылықты дайындалып жасаған көрінеді. Әуелі жайылымдағы малдың қараусыз екеніне көз жеткізіп, кейін мылтықтарымен ірі қараны атып алып жүрген. Ал малдың етін алғасын, ішек қарны мен бас терісін далада қалдырып кетіпті. Мұндай қылмыс өңірде өткен жылдан бастап тіркеліпті. Соңдарынан ілік қалдырмай жүргендерді полицейлер ұзақ уақыт іздеп, осы аптада қолға түсірді. Бір себебі жаңа мал ұрлығының Атырау облысында деп айтып отырған, Атырау облысында жаңа жер шөптің болмауына байланысты, менің түсінігім бойынша шөптің болмауына байланысты оларға ығысыпты бері қарай орады біздің Батыс Қазақстан облысының аумағына өтіп кететін болған малдар. Сол себепті осы жерге келген жаңа малдарға олжалы болып жатқандар бар. Тінту кезінде олардың үйінен сойылған мал терісі мен оқ дәрі, суық қару тәркіленді. Қазір қолға түскен үш күдіктінің осыған ұқсас басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғы тексерілуде. Сондай ақ олардың етті қайда өткізгені анықталып жатыр. Әзірге қылмыстық топтың қанша бас малды қолдеткені белгісіз. Қызылорда облысының Жаңақорған ауданында бірнеше күн қатарынан жауған қалың қарға уақ мал омбылап қырылып қалды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше өңірде 50-ге жуық қой мен ешкі үсіп өлген. Қардың астында қойға кеткен. Ашып аламай едім жатып. Бұл жағдай тау беткейінде орналасқан сүтті құдық, қос еңкі, қыраш ауылдарында болған. Бұл ауылдарда осы аптада ақ түтек боран соғып, қойшылардың 5000-нан аса уақмалы қар құрсауында қалыпты. Ағылпаның қалың түскені соншалық қой ешкілер астында көміліп қалған. Шопандар мұз болып қатып жатқан малдарының тек біразын ғана өздері қардан аршып алыпты. Кейін төлдерді қар құрсауынан іздеуге арнайы техника мен мамандар жұмылдырылды. Оқиға байланысты үш бағытқа үш топ құрылып, іздестіру жұмыстарына шыққан. Олардың барлығы 5380 бас уақ мал болғандығы анықталды. Осы жағдайға байланысты аудан әкімдігінен арнайы комиссия құрылды. Жұмысшы топ өлген малдың нақты санын есептеп, өтемақы төлеу мәселесін қарамақ. Ал шаруашылық иелері жоғалған малдарын әлі де іздестіріп жатыр. Зейнеткерді қорқытып алтындарын үптеп кеткен. Атырауда 76 жастағы жалғыз басты әйелдің үйіне алдап кіріп, қарақшылық шабуыл жасаған ер адам ұсталды. Полиция қызметкерлері жүргізген жедел іздестіру кезінде Махамбет ауданының 31 жастағы тұрғыны қолға түсті. Ол қарияны пышақпен қорқытып 14 мың теңге ақшасы мен бағалы бұйымдарын алып қашыпты. Келтірілген залал 100 мың теңгеден асады. Күдіктіні полицейлер сырттағы бейнебақылау камерасының көмегімен ұстаған. Тінту кезінде одан алтын бұйымдар тәркіленді. Қазіргі уақытта ол қамауда, кінәсін толық мойындаған қарақшының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Оқиға орны анықталды, қосымша шақырту сұраймыз. Боран, бүркітке жауап беріп.